Маусымның 10 күні Алматыдағы орталық стадионда футболдан Қазақстан құрама командасы әлем чемпионатының іріктеу кезеңі аясында Дания құрамасымен кезекті кездесуде жасыл алаңға шығады. Осыған орай ұлттық құрама ойыншылары ашық жаттығу жиынын өткізді. Алайда ауа райы футболшылардың толыққанды дайындалуына өзіндік кедергісін келтірді. Басында себелеп жауған жауын артынша нөсерге айналды. Дегенмен де ойыншылардың айтуынша күн райының қолайсыздығы олардың жаттығуына еш кедергісін келтірмеген көрінеді. Все по обычной программе. Барлығы бекітілген жоспар бойынша өтті. Жаттығуға еш өзгеріс енген жоқ. Алаңның су болғаны жақсы. Доп жеңіл ұшады. Біз үшін өте қолайлы. Талғардағы жаттығу кешенінде әртүрлі төсеніші бар, бірнеше алаңдар бар. Дегенмен де ұлттық құрама ойыншыларының Даниямен болатын кездесуі Алматыдағы орталық стадионда өтетіндіктен бапкерлер жасыл желекте жаттығу өткізді. Өйткені стадионның алаңы табиғи шөппен жасақталғандықтан Андрей Бородюк шәкірттері осы алаңға бейімделіп жатыр. Тут поле натурально. Табиғи алаң. Ойынды тамашалауға көптеген жанкүйерлер келетіндігі даусыз. Өте шиеленісті кездесу болмақ. Стадион алаңының жағдайы өте жақсы. Менің ойымша, біздің ойыншыларда басымдылық көп болады. Өйткені команда сапында ширақ қимылдайтын футболшылар жетерлік. Енді ол құрамамен біз ойнағанбыз. Өздерің білесіздер, 4-1 жеңіліп қалғанбыз. Біз тактика жағынан бәрін видеоларды көріп, сол ойында жасаған қателіктерді бүгін келе жатқан ойынға тырысамыз істемеуге. Қолымыздан келгенше біздің жанкүйерлерді қуантып жіберуге дайынбыз. Бүгін ұлттық құрама жастар командасымен жолдастық кездесу өткізеді. Дегенмен де ол кездесуді бапкерлер журналистерден тасада өткізуді жөн санапты. Ал Қазақстан және Дания құрамаларының арасындағы кездесуді 10 маусым күні Қазспорт арнасының кешкілік тікелей эфирінен көре алатындарыңызды естеріңізге сала кетейік.